Sen bilesin bir jalmaydı bet aldan jok jambur men kan. Birüge mına jer keng bolsa birüge tar, birüge tar. Bunun barlığı bekir emes, bekir emes, bekir emes. Her nersenin sebebi bar, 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 bekir emes. Assalamu alaikum. Жалпы антисептик пен маскалар әлемдегі болып жатқан үлкен өзгерістің символына айналды. Кейбір футурологтар әлем енді басқаша болады деп жар салуда. Енді әлемде қандай өзгеріс болатынын қайдан? Мына төтенше жағдай деген кезінде біздің Қазақстанда көп деген адамның ойында бір нәрсе жасау керек еді. Бір айлыққа қарап қалуға болмайды деген ой мейлінше пісті. Кейбір кісілер осы қосымша табысты 42500 деді. Кейбір кісілер жасап жүрген өзінің кәсіптері нәсібін еселеуге тырысты. Кейбір кісілер өздерінің бизнестерін жаңадан бастауға күш жұмсады. Бірақ көбіміз өкінішке орай сол бір нәрсе жасау керек еді деген ойдан ары аса алмай жатырмыз. Жалпы неге бұл ой тек қана ой деңгейінде қалып қойды? Осы сұраққа жауап іздеу үшін біз Инстаграмда үлкен зерттеу жасағанбыз. Дәл қазір уақыттың өзіне 1809 адам неге бизнес бастамаймыз? Бизнес бастауға не кедергі деген сұраққа жауап берген екен. Жалпы жауаптардың 90% ұқсас. Олар менің ақшам жоқ бизнес бастауға, танысым жоқ, уақытым жоқ, өйткені жұмыс істеймін, мемлекеттік қызметтемін, сол үшін білімім жетпейді, үйде отырған анамын, сондықтан да мен үйден шаруадан босай алмаймын, немесе жолдасым қарсы, әке-шешем қарсы деген сияқты жалпы общий жауаптар. Демек, онда біз бизнес бастауымыз үшін бізде алғашқы капитал болу керек, немесе көп болу керек, танысымыз болу керек, бос уақытымыз болу керек, ешкім бізге қарсы болмау керек, бәрі бізді қолдау керек, және де бізде ешқандай қорқыныш болмау керек. Егер осылар болатын болса, біз бизнес бастай алмаймыз деген сөз. Менің ойымша бұл негізі бір ереже емес, бұл сылтау. Әрине енді бұны сылтау, қорқпа, сен красавчиксің деген әңгімелер YouTube-та құдайға шүкір көп. Бәрі орыс тілінде контент болатын, қазір қазақ тілінде де осыған байланысты бизнес бастау оңай, сен жасай бересің, жасай аласың деген енді ұран әңгімелер Аллаға шүкір көп. Мен бұны жаман деп айтпаймын, жақсы деп айтпаймын, бірақ бар. Бірақ шынымен де осы бір ішіндегі қорқынышты, бизнесті аз ғана капиталмен бастаған, жасы кішкентай, үйде отырған ана, мемлекеттік қызметте бір мұғалім адам шынымен де бизнес жасай ала ма деген сұраққа біз жауап іздеу үшін бір 2-3 апта уақытымыз кетті. 1,5 километр жол жүрдік, 3 қала араладық. Бір қаншама ондаған 20 адаммен сөйлесіп, арасынан бір 6 адам таңдап алдық. Бұлардың әрқайсысының артында бір жетістік хикаясы емес, бұл жеңіс хикаясы. Бір мұғалім болады, Камри 55 алған, мемлекеттік қызметкер болады, Финполда жұмыс істеген, қазір шынымен жақсы бизнес дөңгелетіп, Камри 70 алып отыр. Енді мен үшін айтып отырмын, нәтижесі бар деген сөз ғой. Үйде отырған ана бар, жолдасымен бірігіп пада алған, 15 жасар қыз бар, айына 600 мың теңге табатын, және 14 мың теңгемен бизнес бастаған жасөспірім бар. Бұл видеолар сіздің көзіңізге бір бақырайтып, міне көрдің ба, сен қолынан түк келмейді, мыналар мықты деп айту үшін емес, сізге титтей де болса шабыт беру үшін арналған. Сондықтан да мархабат, осы бүгінгі біздің алғашқы видеомыз сізді шабыттандыру үшін, сізге қуат беру үшін, бәлкі де сізді қанап біткендей ғып шу мүмкіндігін беру үшін жасалған. Біз мынасын ұмытпайық, адам бір пазл сияқты ғой. Кейде ары қарай бір үлкен қадам жасау үшін бір дыбыс, бір сөз, бір видео, бір музыка ғана жетпей тұрады. Сондықтан да осы видеоға сіз келгеніңіз, осы видеоны қарап отырғаныңыз шынымен де бекер емес екенін еске саламын. Бұның барлығы бекер емес, бекер емес, бекер емес. Инстаграмда келген кезде бұндай футболгер деген нәрсені кім екенін білмейтін тұғым, шынын айтсам, шетелдіктерден қарадым. Бір-екі не барып қызығатындығымын, түсіргім келетін менде, бірақ менде штатив деген нәрсе не екенін білмеймін, телефон вообще менде LG бір ескі телефондар тұғын. Біз енді ауылда ғой, мен негізі Қызылордадан кім, жолдасымда Жалағаш ауданы бар, сияқты екеуміз бір жердің тумасымыз. Енді ауылда кәдімгідей ескі үй, барлық условия жоқ, өзі кухня, гарнитур бәрі кішкене. Бір жолдасым жұмыс істейді, өмір жолы деген парақшасымен ғана табыс табады жарнама арқылы.
И всегда этот манусын ассистип беріңші, видео түсірім келеді, сторис түсірім келеді, қазір шіп сіп атыр кең қатыптар. 2017 сондай кез ғой еліне. Қанша подписшыңыз бар өзіңізде? Ой, бізде. Енді шын айтайын, мен жолдасым көмектесе, өмір жол деген парақша болатын, соны админі тұрған, өзі соны басынан бастап шіп істеген болатын. Сол кезде сіз айтатын, по-свойски реклама істеп берсеңші деген сияқты. Сол кезде бір істеген кезде солай 10 мыңға жетті енді. Бірақ ол кезде сурет те жоқ, бір видео да жоқ, әшейін әйтеуір парақша тұрған, типа қалай атады, Асхана әлемі деген парақша тұрған. Енді оқырманым келген кезде қызықтым да, мына оқырманды мен ұстап қалам керек, оқытайын менде подписчик бар, жалпы мен оларға қызықтым бірдеңе түсірім керек. Енді промоға шығатын өзінше болып 7-10 адам қарап отырады, мынау кім не істеп отыр дегенде промодан шығып кетемін да жылаймын ше. Мені ешкім танымайды, ана блогерге, футболерге жазып жатыр, міне ана қалай сейт рахмет, мен көп күшті шықты деп жатыр, бірақ неге маған жазбайды деп жылаймын Батырбекке. Ой, болады әлі үйренесің сөйтіп. Ең бір штатив андай бірдеңе болды, силиконовый бір майысқақ, оны жаңағыдай неге тақап қоясың, миксерлесің, дыр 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 дыр, видеоң вообще не жоқ, локация жоқ, осындай бір искусственный гүлдер қойып қоятын, әкеп беретін, бір күнде гүл әкеп берсе соған мәз болатын, қыздарын әкеп беретін, жоқтан бар жасап, сөйтіп жолдасын кухня істеп берді, ақша жоқ болса да, көп болмаса да, осындай кәдімгідей кухня істеп берді, сонымен түсіріп жүрдім. Бір кезде бір жылдай сөйтіп ауылда контент жасап жүрдім, бірақ өтпейтін онша жоқтығын. Сөйтіп жолдасым өзі жата алмады ауылда, мен жата алмаймын, қалаға кетуім керек деп. Алматыда бір танысымыз жоқ, бір тумамыз жоқ бізді, келіндер, біз сізді көмектесеміз деп, ешқандай бір неміз болған жоқ, поддержка беретін адам болған жоқ, өзіміз келдік. Жолдасым өзі бірінші кетті, қайнағам екеуі үй тапты, 70 мың ғана, жандасы Яссауи жақта ескі үй, екі этажды құлайын деп тұрған үй, сасып тұр кәдімгідей. Сөйтіп сол үйде тұрдық, ол үйге ризасың кәдімгідей ме, ауасы күшті екен деп есімнен кетпеді. Сол төменгі жақ қой енді келдік, вообще не жоқ, мынандай бір екі адам ғана сиятын кухня тұғын. Бірақ адам таңғалады да, сен мынандай ас үйде сен қандай андай видеолар түсірдің дейді да. Ол кезде енді оның алдында бір жыл ауылда түсіріп жүрдім, кішкене опыт бар дегенде. Менің жасым 17-де, есімім Жанғали. Бизнес бастадым, полуфабрикат питание жағынан бизнесім бастадым. Бастағаныма енді 2 ай болды уже. Оборотымыз 2 айда почти миллион болды, 970 мың теңгедей. Пайда ол жерде тоже 400 мың, 450 мыңдай болды. Оған осы бизнесті ашуға септігін тигізген маған ортам өзімнің. Одан кейін сол... Ұялма, қысылма. Қанша теңгемен бастадың? Бизнесті 14 мың теңгемен бастадық. Цех бізде үйде басталды негізі. Сразу басында біз үйдегі бар жақсы жасай алатын екі адам болды. Одан кейін тағы екі повар алдық, чтобы калькуляциясын жасап, себестоимостьын шығарып, жақсы бизнестің ценасын шығарып сату үшін. Бизнесті ойладым, мен тек қана товар сатып, біреуге товарды өткізу болып ойладым. Мүмкін егін шаруашылығы, мүмкін мал шаруашылығымен айналысу деп. Бірақ енді бизнесте ол тек қана сонда товармен шектеліп қалмайды екен де, ол білімде де сол білім арқылы да басқаларға пайдалы болуға болады екен. Бизнес деген ол біреудің жаңағыдай қалай айтсақ қажеттілігін өтеу. Мен қарап отырмын қазір мысалы көп оқушылардың, көп ұстаздардың мына білімге деген құштарлығы жоғары. Бірақ оны қазақ тілінде ондай курс аз болғандықтан бәрі ағылшын тілінде, орыс тілінде интернетте. Сол себепті осы қалай айтсақ осы курсты ашып басқаларына өз біліммен тәжірибемен бөлісіп болып отыр. Ешбір мойкада Қазақстан бойынша ондай нәрсе жоқ та, негізінде кілемді автоматически іліп көтеретін нәрсе. Бұл бизнестегі ең қиын қиналғаным су кілемді жаю азап екен да, негізінде қатты қиын екен. Негізінде бұл ешбір мойкада әлі күнге шейін қолданылмайды. Тек қана менің серіктестерім қолданады, менің мойкамда барған нәрсе. Мен осыдан Алматыда істеп жүрген балаларға өзім мойкамды түсіріп көрсетіп едім. Олар енді шоке болды. Нау-хау ғой, негізінде мықты нәрсе ғой депші. Енді ең басында 2017 жылы бастаған кезде кілемді өзім апарып, өзім жуып, өзім тазалап әкеліп жүрдім. Басында шыны керек мен намыстанып жүрдім. Өзім осында оқуда оқыдым. Кадровый офицер болғаннан кейін басқа бір үйлерге кірсем, таныстарым таразда көп деген сияқты сондай ойлар кетіп жүрді. Содан кейін енді достарым да айтып жүрді, бауыржан осындай бизнес түрін ешкімнен ұялма, істей бер, не істейсің деп, ешкімнен ұялма деген сияқты. Ұялу болды сізде? Ұялу болды. Қысылып жүрдім өзім, кілем жоғатын неге ше, басқа бизнес құрып қалдыма, үйдегілер де қарсы болды содан кейін.
апамыз да не бұдан басқа жұмыс құрып қалды ма деген сияқты әңгімелер болды. Таза жұмыс істесек іш деген сияқты. Басында сонда өзіңіз жүрсіз ба сонда? Өзім ең бірінші бір грета бастапқы 15-20 күндей мен өзім жуып, өзім апарып, өзім әкеліп сөйтіп жүрдім. Сөйтіп заказ көбейгеннен кейін уже мойшиктер алдым, қасыма көтеретін грузчиктер алдым, бірақ та өзім водитель болып жүрдім басында. Бұның барлығы бекер емес, бекер емес, бекер емес. Егер де сіз 15 жасар қызды көрсеңіз, ол қыз өзінің жеке кәсібімен 600 мың теңгеден астам табыс табатын болса, сізде қандай сұрақ болатын еді? Білмеймін, сізде менде бір сұрақ бар. Ол қалай? Жанел ханым, ол қалай деген әңгіме. Ол үшін бізге ынта керек. Ана бар ісіміздің бәріне сүйіспеншілікпен қарасақ, ол бүкіл нәрсенің бәрі орындалады. Негізі алдыңа мақсат қойсаң, бүкіл нәрсе орындалады дегеніне мен негізі өзім көзім жетті. Ол негізі мен көп жерде не істеп, мен оған мән бермейтін, қойшы, ол болмайды ғой, істей алмаймын мен. Ол айтады көбісі, істей алмайсың, сен ете алмайсың, бүйте алмайсың. Вот содан басталады. Көбісін артқа тартатын сөз ол халықтың әңгімесі негізі. Вот солай, оңай емес. Иә, оңай емес. Өзіңіздің ойыңызша бизнес айналысып жүргеніңізге қаншасыңыздан бастап айналыстыңыз? Мен 11 жасым десем болады негізі примерно. Негізі одан ертеден басталған. Мен өзім кішкентайымнан апам қолында өскен соң, мен кішкентай магазинге әр нәрсе өткізіп, кішкентайымыздан сөйтіп жүрдік біз. Қазір енді мамам екеуміздің екі және маркетинг жағынан екі бутигіміз бар. Оны не бар жоқта бутикте? Дастархан. Бізде қазіргі кәдімгі трендтегі дастархандар, скатерттер, сондай әдемі. Скатерт сатылатын екі бутик бар, иә? Иә. Мама екеуіңіздің жұмысыңыз. Иә. Ол негізі баста бізде біреу деп, біреу ақтығын, оны менің немен ашайық, мама осындай істейік, көрейік. Мен Инстаграм арқылы табыс табамыз, көрейік, күшті болады дедік. Ол сені ма, сенбей ме ол кезде? Мамаңыз. Сенді, біз папамыздан ақша алып, папа, сіз бізге ақша бере тұрыңыз, біз сізге қайтарамыз, кейін оны екі есе қайтарамыз деп, біз оны папаға ойнап тесіп, пападан сұрап алдық ақшаны. Сізді ол ақшамен бастадық, барлық нәрсені бар. И келесі ақшамыз артылған соң тағы екінші бутикті, қызым, мамам айтты, мен осыны істеп алайық, осы қорқынышты ғой, ол екінші бутик ашқан деп, мамам қорықты оны ашу үшін. Сізді, мам, мен өзім істеймін, шын, мен уже мектеп бітіремін ғой, істеймін деп айтты мамама. Сонымен жарайды деп, менің андай айтқан сөзіме бола, маған ашып берді ол. Қазір біреу мен істеймін, біреуін мамам істейді. Кімнің бутигі жақсы? Сіздікі ма, мамаңыздікі ма? Менікі жақсы, менікі дәу. Дәу ма? Менің магазинім дәу, мамамдікінен. Мамамдікі сәл кішірек, өйткені бізде табыс табатын бутигіміз. Көбінесе бутик таппадық, біз іздедік негізі. Бутик бізге іздеген кезде жоқ болды. И біз тапқан бутигімізбен істедік. Ол жақсы, екеуі де бірден, бірақ менің бутигім күшті. Мен өйткені қазір табыс табу үшін де, бірінші адамдарға ұнау үшін де скидка жасап тұру керек. Мысалы, ең үлкен заттар алатын болса, көп клиент. Мен оған подарка беремін мысалға ше. Екінші рет қайтадан клиент келу үшін. Оны қайдан білесің, Жанел? Қайтшы? Оны мен көбінесе Инстаграмда мен жеңгемен бірге андай бизнес завтрактерге барып жүрдім. Ойбай, а. Аха, бизнес завтрактерге қатысып жүрдім. И сол кезде, ол кезде үйретті. Так, ол кезде русский болды да. Адамды қызықтыру үшін бір скидка жасап тұру керек. Көп клиент келсе, мысалы мен подаркасын беремін да оларға. Айтам, сіз екінші келіп тұрыңыз ендігіде деп, олар ұмытпай, есіңізде ма, мен сізден алдым, маған осындай беріп едіңіз ғой, көп товар алғанымда деп, олар келіп тұрады екінші мәрте. Сосын бересіз, иә? Иә, мен беремін. Ол клиентті жоғалтып алмаудың амалы. Ойбай, а. Аха. Мысалы менде торты да, мен торты да скидкамен істеймін. Мысалы қараңыз, басқа жерде менің осындай тортымды 6000 теңге сатса, мен ода 1 кило болады 6000 теңгелік тортта. Ал мен бірақ мен 2 кило деп скидкасымен істеп беремін да, ол бірақ мен артқа кетпейді. Пайда қалады ма өзі точно? Пайда қалады. Мысалға, иә, санап істеймін ол да, ол мен үшін маңызды нәрсе ғой пайда деген. Шымкентскілер пайдасын жоғалтпайды деген арасында? Жоқ, жоғалтпайды, иә. Сосын? Мысалға мен қазір осы торттың затына, мысалы мен қазір заттан мен 5 мың теңге зат алсам, одан мен 2 торт шығара аламын 2,5 теңгеден. Ал тортты мен 6 мың теңгеден 12 мың теңге сатамын. Ал 12 мың теңгеден бағана өзімнің алған шығысым, кірісім 5 мың теңгеден аттасам, кәдімгідей менде ар жақта 7 мың теңгеде пайда қалады. Ол менің пайдам уже. Пайдаңыз. А енді нені айтыңызшы, жаңа мамаңыздан несін пайдасы, жаңа бутигіңіздің тек қана үлкен ба или пайдасы да көбірек болады? Пайдасы көбірек, үлкен болғандықтан да. Айырмашылық не деп айтып қараңызшы, бізде қазір Жанел ханым негізі көп жағдайда осы қазір үлкен жастағы кісілермен и жас кісілер қазір сауда бойынша, бизнес бойынша жарыса алмай қалып жатыр ғой. Иә. Вот енді мамаңызбен салыстырып көріңізші, екеуіңіз айырмашылығыңыз не? Анау жақсы, мынау жаман деген мағынада емес. Айырмашылықтан негізі неғып ол кісіні?
негизи шын керек көбүрөк клиентим көп чем мамамдан карап. Не үчүн? Не үчүн? Мен өткөндө кызыктырам адамдарды. Мамамда, мамамда бирок мамама крупный клиент келсе, ода подарка берүү ондай нерсе жок. Мамам ондай түшүнбөйдү. Сен артка кетип калсың, үйтесиң, бүтесиң дейт да. Биз маман айтатын сөзү сол. Бирок мамага айттым, жок, мамам кетпейбиз. Ол өзү арзан нерсе, бирок он биз кымбатта сатабыз го негизи. Ол клиентти жоголтуп алмайбыз. Наоборот, клиент бизге келет деп. Не үчүн клиент маңызды? Клиент арине жоголтумау үчүн бизге ол биздин табысыбыз го. Клиент, осы клиент аркылуу биз клиент аркылуу биз осындай нерсеге жетип атырбыз осы клиенттер аркылуу. Акча тауып атырбыз. Сол себепті клиент жоголтумау үчүн онун көңүлүн табуу үчүн көңүлүн аулайбыз. Сиз үстөңүз сизге осы керек, осыны айт сизге, осыны сизге осы жарасат, осындай болот, осындай алсаңыз болот деп биз оган айтып түшүндүрөбүз барынша. Барынша онун көңүлүн табууга тырысабыз да клиенттин эң басы сол. Бастапқы уақытта жаңағы өзім әкешем, ағаларым бәрі, ол кісілер инженерлер, теплоэнергетиктер. Менің сол жаңағы сол жұмысқа барғанымды қалады, сол оқу орынға түскенімді қалады көбі. Сондықтан енді аяғында сол оқуға түсірді өзім бастап. Қандай оқу? Энергетика саласында. Сол жерде оқып жүрдім, бірақ кішкене уақыттан кейін соны тастап кетуге мәжбүр болдым. Жаңағы бірінші курс оқып жатып, сонымен тастап кеттім. Қалай болды өзі? Жаңа басында енді айтқан кезде кішкене айтуға тырыстым. Сол кісіні үйдің қарсылығы болды. Сен оқу тастама, оның нанын ғой жейтін, кейін не істейсің, жаңағы көше сыпырасың ба деген сияқты әңгімелері болды. Басында ұрсып қалатынбыз, жаңағы ұрсып қалып, үйден шығып кетіп. Ең қатты ұрысқан кезіңіз қандай момент? Ең қатты ұрысқан кезім жаңағы ұрсып қалып, сонымен бір машинада бір аптадай машинада түнегім. Машинада ұйықтап, сонымен жаңағы үйдегілермен ұрсып қалып, жаңағы көкем дейді ғой әкем. Сол кісі жаңағы қарсылығын білдіріп сөйтіп бір-бірімізбен біраз сөйлеспей жүрген кездер болған. Олардың сонда қарсылығы неде? Сіз не ұсынып жатырсыз, олар не талап етіп жатыр? Мен жаңа басында айттым ғой жаңағы кішкене бизнеспен айналыссам деген ой болған. Соны айтқан уақытта ол кісілер айтады да жаңағы бір саланы таңдап сонымен жұмыс істе деген сияқты. Ал енді бизнес деген оқу жоқ дейді да, ондай оқу жоқ. Оны кейін айналыса жата көрерсің жұмыс істегеннен кейін деген ой тастады. Сол кезде сол бизнеске кетем деген уақытта, сол оқуымды тастайым деген уақытта сол қарсылық туындады. Сол. Вообще негізі ана бизнеспен неғып айналысқыңыз келді? Мектеп кезінде жаңа бір қызынап қалып. Аты кім оның? Аты ма? аты қала берсін осылай. Сол жаңа мектеп кезінде жаңағы ұнап қалып, сол кезде жаңағы көп енді ол қыз жаңағы водительмен келеді, кетеді. Енді бір жерге бірге баруға ұсынады, машинаға отыр деп, енді кішкене намыс болғаннан кейін енді білмеймін, мен отырғым келмейтінін айтады, мен отырмаймын, енді мен өзім бөлек барамын, сен өз машинаңмен бара бер, жетіп ал деген сияқты. Сондықтан енді намыстанып кетесің, сол кезде енді ақшаның жетіспеушілігі болғандықтан шығар. Сөйтіп басталған болатын, ақша жетіспей, сондықтан ақша жасаймын, қалай да жасаймын деген ой тұрды. И ол жерде екі-ақ момент болды, не байқанда сынып қаласың, не ақша жасайсың болды да. Фотофон деген нәрсе болады екен, кейін білдім. Жолдасым айтам, инстаграмда бар екен, әкеліп беріңізші. Егер тастап қойсам, 1000 теңгені қимаймыз ғой ол кезде. Одан өзім әкелсем, маршрутпен 100 теңгеге деді да барды, сөйтіп есінен кетпейді. Остановка жолдасым, Алматының онша білмейміз. Сөйтіп анау Альфари бет жаққа өзі жай барып, қайтып 2 сағат жаяу жүріп, ана бір фотофонды көтеріп, ағаш қой кәдімгі 1 метрді 1 метрше, соны көтеріп, риза болып, сонымен біраз видеолар түсірдім. Жақсы болды. Бұған дейін де қаншама семинарлар өткіздім. Тегін, яғни біз жаңдай ұстаз деген орталық бар. Сол жерде мен тренер деген куәлік берген соң мен де басқа ұстаздарға, әсіресе облыстың ұстаздарына осы әртүрлі жаңдай педагогикалық әдіс тәсілдерді, сонымен қоса физиканы қалай қызықты үйретуге болады деген әдіс тәсілді мен тегін үйретіп жүрдім ол кісілерге. Тек қана енді бұл жерде бір ол семинарда мен өзім бір қалай айтсам, көңілім толмайтын бір нәрсе болды, өйткені семинарға яғни тегін болған соң ұстаздар келеді, көбінесе 2 сағат отырып үйіне қайтқысы келеді. Яғни мен өте сапалы жақсы дүниелер үйретіп жатырмын, бірақ ол кісілерге яғни может абланадан яғни барып қатысыңдар дегеннен кейін может өздері тегін болған соң құндылығын білмегендіктен ба, мен көбісі жаңағыдай бұл курс сол семинардан көп нәрсе үйренбеді. Ал қазір сол кісілер сізді енді ақылы оқып жатыр, да? Иә, иә. Жеткілікті табыс табамын деп ойлайсыз ба, әлі ойламайсыз ба олай? Әзірге мен үшін ол әзірге аз болып тұр. Мен бұдан да көп
нәрселер істегім келеді. Не істегіңіз келеді? Мен өзімнің қазіргі таңда ладушки, мадлен деген бәрі орыстардікі, дұрыс па? Ойбай, ха. Вот. Ал мен осындай қазақтардың осы торт істейтін нәрселерін ашқым келеді, өзімнің жеке кулинарный үлкен-үлкен. Ладушкидің ісіне кірсең, бәрі орыстар, өзбектер, қазақ деген жоқ. Неге қазақтар ашпасқа ондай? Неге ондай үлкейтпеске тәтті тамақ негізі осы қазақтардан шыққан ғой, негізі осындай нәрселерді мен істеуге болады ғой біз үшін. Бұл сұрақ қойыңыз, неге шынымен де қазақтарда бұл жоқ, айтыңызшы, ойыңызша. Олар қорқады, істей алмай қаламыз, артқа кетіп қаламыз, минус болады деп ойлайды. Неден қорқады жаңағы, ақша жоғалтамын деп қорқады, иә? Ақша жоғалтамын деп қорқады, минусқа кетіп кетемін деп қорқады. Ал енді неге сіз қорықпайсыз? Мен қорықпаймын, шыны керек, мен бір аладан қорқамын, және қасымда ата-аналарымды сыйлаймын, басқа адамдарды сыйлаймын, бірақ мен ешкімнен қорықпаймын, бірінші істеп көргім келеді, мен осындай болмаса мен ренжімеймін, келесіде болар деп қайтадан тағы талпынамын, істеймін. Масаға басында мен торт істеген кезде күйіп қалады, мына крем ақ бітеді ыстықтан, оны аккуратно байыбымен тауып, бірінші істейтін нәрсені байыбын тауып, анықтап алу керек. И ол байыбына бармай, оны байбаланы салмай, оны ақырындап бастау керек та оны. Көбісі байбаланы салып, ой істелінбейді қойшы деп бір қолын сілтеп жүре береді ары қарай. Енді ойладық, енді мына егер курс өтпей қалса біз не жоғалтамыз деп та, біз қарап отырып еш нәрсе жоғалтпайды екенбіз. Өйткені біз яғни вложениеге еш нәрсе салған жоқпыз. Біз тек қана өз білімімізді, өз тәжірибемізді басқалармен бөлістік та. И сол кезде ойладық, біз курстан еш нәрсе жоғалтпаймыз. Онда неге біз осыншама 5 жыл бойы не үшін мен осы жай жүре бергенмін? Неге мен бұрыннан бастап осы курс бастамағанмын деп сөйтіп курс бастап кеттік. Ең қиын сат негізінде осы жақын 1-2 жылда болды. Мысалы, Москваға барған уақытта енді ақша соңына дейін жетпеді, аз ақша болды ғой, ол тез ақ бітіп қалды. Жалғыз өзіңіз жүрсіз бе? Ол кезде жаңағы өзіме көмекші алып алғанмын, көмекші бала, көмекші болғанда жаңағы кофеге бірге жазса, точкада сатады, сол балаға айттық, бірге барып көрейік деп. Сол бала екеуміз бірге бардық, жаңағы ақшамыз сол жерде уже бітіп қалды. Біз ойлағандай болмады, енді Москваның бағасы басқаша болып шықты да, жаңағы ақшамыз бітіп қалды. Бітіп қойғаннан кейін мысалы енді қонатын жер жоқ, не жоқ, мысалы ары бері жүріп қонатын уақыт болды, енді баратын уже жерің жоқ, ақшаң жоқ, енді ойланасың қаяққа барып қонам деген сияқты ғой. Сол кезде енді бірінші ойым вокзалда есіме түсті, вокзалға барып. Қай вокзалға бардыңыздар Москвада? Киевский, Белорусский? Ол жерде Киевский болды, барып сол жерге жаңағы отырып, енді уже ары қарата отырып ұйықтай берейік дедік, өйткені милициялар ары бері өтеді екен, мысалы оятып билет тексереді. Сөйтіп енді ұйықтап жаңағы енді қарнымыз аш, енді ұйықтап әйтеуір таң аттырдық, сөйтіп таң аттырып әйтеуір сөйтіп жаңағы енді таң атып келесі жол сөйтіп жүрдік, келесі күнге жаңағы бір точкаға барып. Қанша рет қонасыз сонда вокзалда? Ол жерде 2 рет қондық қой. 2 рет, иә? Иә, 2 рет. Ақша қайдан пайда болды? Ақша болған жоқ жаңағы, бір соңында 80 рубль бірден кейін, енді оған гостиница снимать ете алмайсыз, хостелдарыңыз 708 рубль. Жетпейтін түсіндік, бір жерде жаңағы бір банан алдық, бір жерде жаңағы сұрап алдық. Енді арасында сұрап алуға тура келді, ол жерде ұялатын жағдай. Айтып берейік, давай сұрақ, не сұрап алдыңыз? Жаңағы точкаларға барған кезде жаңағы жеміс жидек бірдеңе сататын жерге барып жаңағы айтамын, осылай ақшам бітіп қалды, тамақ бересің ба деген сияқты. Енді ондайлар болды арасында, ешкімге айтпап едім мен. Бірақ енді жаңағы позитивті енді қарсы алатынмын, күліп, енді мынау да бір жағдай шығар, қызық жағдай болды ғой деген сияқты. Қараңыз, осы жерде өте маңызды нәрсе де, біздің негізі көп жерде адамдар болады, иә, андай. Сіз енді ол кезде получается бизнес жасаймын деп қараңыз, әңгімеңіз андай. Андай бір типа оқып жүрген адам әңгімесі емес қой, бұл бизнес жасаймын деген адамның әңгімесі, бір арманы бар, қиялы бар, иә. А момент қырғыздардан тамақ сұрап жүрсің, иә? Иә. Қалай вообще, негізі менде де болады да, мысалы мен румида жүрген кезде есімде руми мынандай болады, оның рестораны болады деймін да, өзім там қағанаттан бір жерде отырамын да ана жерде ше. Жаңа әңгіме айтылып жатқан ортамен сенің қиялың сәйкес келмейді да. А біздің адамдарда ол қазір көріп отқан кісілерде болуы мүмкін да, вроде бы армандары бар, бірақ қазіргі өмірі сәйкес келмейді да оған. Қалай сезіндіңіз өзіңізді өзіңіз? Енді жаңағы өзімді енді басында ондай арманмен ойлағаннан кейін жаңа бір мақал бар, бір зат бар ғой, сондай әңгіме бар. Таудың басына жаңағы сұңқар да ұшып жетеді, жылан да өрмелеп жетеді дейді да. Екеуінің скорости әртүрлі да. Сол кезде ойлайтынмын, жаңағы адам құрастырмақ сияқты, осы жаңағы жолды өту керекпін. Егер бірдеңке болмай жатса, значит жаңағы адам пазл сияқты, бір жері құрастырылмаған, значит мен осыдан өту керекпін, екінші рет қайтып оралмайтындай деген. Сондай енді жағдайлар мысалы адамды пісіреді екен да. Қазір енді оларды еске алсаң енді күліп еске аласың ғой, енді жаңағы жетпей қалған, банан алмай қалған, ақшаң жетпей қалған еске аламын.
Алаш тиклей эфирим сол жол мен өттүм менин өткөнү келе эфирге кирем жыртара кызыгып мен де кирип көрөйүнчү ка маган деп жазышаар деп өткөн айылында салган бир эки фотом бар ал рецепт салган чебиреки деген сыякта сону кирем да сөйтип кирсем бир кезде оказывается историяда бөлөк неде бөлөк адам отурат экен го жазсам бул ким эмне иштеп атыр типа сондай нерселер болду да сосун мен камераны артка коюп калдым да үйдү көрсөтөтүн тогум сөйтип үйдү просто отурам же эмне жазып атыр экен деп отурам кезде ой мактанчак үйүн көрсөтүп атсың ба ана гүлүңдү мактанып атсың ба дейт бирок ондой ой мүлдө болгон жок да өзүм уялгандан кийин сразу камераны алып жүргөн кезде сондай нерсе болду да эфирден чыгып кеттим да колумдан келмейт экен мен деп жылап кала салдым бир күнү жумушка кеткем го таңертең сонун мен кечке карай келсем Асель жылап отур эмне болду десем жанагы жана эфирге кирип элем бүгүн сонун эфирде төрт ак адам беш ак адам отур эч ким жазбайт маган комментарий жазбайт колуңузду өткөрмөсүн жазбайт деп жылап атыр түшүнбөй калгансың го энди күткөн жокмун да жумушту шаршап кетерм өзүм онун үстүнө анда жыйналып койгон го баары жанагы пикир жазбайтындар мурун лайкың аз болатыны подписчиктин көп жыйналмайтыны айттым эй Асель айылың гана жылап атасың го энди Асель кудай кааласа баары жакшы болот сен номер один боласың өйткени сен жылап турсуң азыр деп бирөөдүн бизнеси жакшы жүрүп аткандан кийин ойлойсуң оп оңой деп бизнеси шыны керекчи бир баштап алсаң бизнес бетте кетет деп ойдо болду басындачы бирок да өзүм осу салага келгенден кийин бизнести жүргүзүү негизи шили оңой нерсе эмес экен катты кыйналган кезим килемди көтөрүп келаткан кезим оор бир 3-5 деген бир билмейм 50 килолукпу 60 килолукпу бир салмактагы килемди көтөрүп келе жаткан кезде ой кетти мен эмне иштеп жүрмүн өзүм кандай мына оор бизнес эмне деген бизнес мынау деп өзүм сондой ойлор кетти сөйтип ар үйгө барасың энди бирөөлөрдүн килемдерин дивандарын көтөрөсүң бирөөлөрдүн телевизорун көтөрөсүң сол моменттер өтө бир доставкада катты күйзөлүшкө ушурадым депрессия болду сөйтип бул бизнес может тастай салам ба деген ойлор кетип содон кийин экинчи кыйналган кезим тааныс өзүм бир досум чакырды мен килемим тазалап берчи деп бардым үйүнө сөйтип элем ал рахымжан деген өзүмдүн жакын досум килемдердин баарлыгын бирге экөөбүз чыгардык үйүнөн машинага салдык сол моментте өзүм бир кичине ички сезим кысылыс пайда болду сөйтип элем кудай кааласа энди адам алам деп жанагы кимге досум айтып атырмын әшейін уакытча го деп сөйтип элем ал маган кой баурун жакшы бизнес акча түшүп атыр үйтүп кысылма сен деп кичине сөйтип өзүм дух берип кичине поддержка жасап койгондон кийин өзүм чын мененде действительно көп адамдардын колунан келмей аткан нерсени иштеп жатырмын энди бул да бир акча табуудун амалы бизнес кой деп сөйтип содон кийин жакшы болду энди энди элестетүү кыйын чыгар бирок сиз тырышып көрүңүз сиз әке шешеңиз мапелдеп өсүргөн жигитсиз алардын арманы каржылык полициясында жумуш иштейт деген бир арман бар сол арманды кубалап 4 жыл бою сиз каржылык полициясынын академиясында окуйсуз 2 жыл бою жумуш иштейсиз кадрдагы офицерсиз 6 айдан кийин сиздин кезекти шениңиз күтүп тур осу кезде сиз бизнесмен айналсам деген чечим кабылдайсыз жана бизнес тууралуу эч кандай билимиңиз жок сол билимди толуктуруу үчүн тууган иниңиздин касында көмөкчү болуп жүрөсүз 1 жыл бою кезинде погон тагылган ыйыгыңызда бул жолу бирөөдүн кир кир килеми жана адемы форманын жана офицер формасынын ордуна жана килемнин сууна кирленген футболка эң коркунучтусу сизге жетистик болот деген убаде берилген жок сиз осундай жагдайга чыдар ма эдиңиз бунун баарлыгы бекер эмес бекер эмес бекер эмес сауда деген не айтып бериңизчи сиздин оюңузча сауда мына ар иштин эң жакшы бизде эң таза жумуш сауда мен мал малда вот артка кетпейсиң ол мал өзүңдүн нерсең арамдыкмы сатпайсың арамдыкмы сатканда өзүңдүн затың ол башка бирөөнүн затын сатпайсың ол өзүңдүн затын эң нерсеси сауда мен осы малда пайда көп негизи онун берекеси бар саудада мына саудаласкан ол ишенет деп айтат көбүсү саудаласат ол саудаласкан бир үчүн де кызык сыяктуу мына кадимгидей әңгімелесіп біраз тұрып адамдармен танысып тіл табысып саудаласып барып бересің ал сата алмайтын адамдар қараңызшы мен қазір айналысам болчу көреміз көп кісілер негізі сатуды бұл енді анау жаман нәрсе деп ойлайды ғой негізі анау мысалы үшін любой кәсіпкерде былай айтайық любой кәсіпкер үшін ол ақша тек қана сауда арқылы келеді иә сату арқылы келеді иә сату ал көп кәсіпкерлер сатудан ұялады қысылады
Ол яудың қажеті жоқ. Не үшін? Ол өзің үшін, ол ақшаны сен біреуге бермейсің. Ол өзіне, ол өзіне керек болсаң алады. Ол сен сен үшін алмайды, сен түріңе қарап алмайды. Ол үйіне керек болса, үйінде жоқ болған соң, өзінде жоқ болған соң алады оны. Құдай бетін аулақ қылсын. Айталық, мынау бизнесті тастап, сен Астанаға кетіп қалдың. Ну, допустим. Астанаға кеттің, жеңгелерің мен бәрі телефон пока жоқ, допустим. Бір бір жарым екі ай сенде мүмкіндік бар. Сен немен айналысар едің және не істер едің? Айтып берші. Астанадасың. Көп адамды танымайсың. Интернетің бар, нең бар, бірақ үйдегілермен сөйлесе алмайсың. Білмеймін, олар вышкалары істемейді, например. Так, жұмыс жоқ дейсіз ғой, иә. Бірінші кезде қалтаңда бір 20 мың теңге бар ал. 20 мың теңге. Может, 50 мың бар. Ну, давай 100 мың теңге, может, 200 мыңның разницасы жоқ ол. Сөйтті. 100 мың теңге? 100 мың теңге болса, тортын бассам болады мен. Ол жақта торт, иә. Астанада шын мен Инстаграмда көрсем, мынадай торттар кәдімгі ол жақта заттар қымбат болғандықтан, ол жақта 15 мыңға торттар. Ең арзан торт 15 мың Астанада. Ал Шымкентте 15 мың теңге деген үшін, ол Шымкентте 15 мың ойбай деп кетеді 15 мың десең. Астаналықтар үшін ол дым ақша емес. Сол себептен мен ол жақта арзан бағада торт істеп сататын едім. Да? Иә. Ол астаналықтар ой пайдасы ол жақта қымбат қой көп нәрсе. Шымкенттен қараған екі есе қымбат десем болады. Сол жақтан торт пен айтасың сен. Өзің білетін нәрсем да ол себебі уже. Милицияға түсетін кезде негізі ақшадан да былай проблема болды, қиын болды. Бірақ енді ол кезде лицеге түсу тегін, барлығы тегін. Тек қана жанда ай сайын тамаққа 10-15 мың төлеу керек болды да. Бірақ анам мысалы кітапханашы болғандықтан өзі 15 мың алады, мен тамағымның ақшасы 15 мың, сол кезде біраз қиналдық. Бірақ жаңағы айтып кеткендей мектептегі мектеп директоры, басқа да ұстаздарымыз осы көмектесуге шешім қабылдады. Сен мектепте тегін оқы, сен тамағыңның ақшасын біз көтеріп берейік, сол үшін еш нәрсе уайымдама деді. Примерно айына, жылына емес, айына 5 миллион тауып отырсаңыз, мұғалімдікті тастар ма едіңіз? Барлық ұстаздардың арманы бұл үздік педагог атағын иелену. Осы жерде айтып кетейін, үздік педагог болатын кезде мен Аллаға ант беріп қойған. Осы мұғалімдікті ешқашан тастамаймын. Осы себебі мұғалім деген өте, мен үшін өте, қалай айтсам, миссиям осы мұғалім болып өту деген. Сол себепті енді осы мұғалімдікті ешқашан тастамаймын, бірақ мұғалім болып жүріп те табыс табуға болатынына осы Шомбай онлайн университетін оқып жүріп көз жеткіздім. Не үшін мұғалімдік деген сұрақ қойса айтайықшы, не үшін мұғалімдік? Ақылдастым дедіңіз ғой, бірақ не үшін мұғалімдік? Енді әрине бұл мұғалімдік мен үшін енді. Мен өзім 10-шы сынып оқып жүрген кезде жаңағыдай ұстазым мен тәрбиешіммен ақылдастым, осы қандай мамандық таңдаған дұрыс деп. Өзім мектеп кезінде де осы 7-ші сыныптан бастап физиканы тереңірек оқыған болатынмын. Сол себепті инженерлікке барғаным дұрыс па деген сияқты ойлар болды. Ата-анамен де ақылдасып, ең соңында осы ұстаздық, яғни мұғалім болуды таңдадым. Бұған енді ата-анам да қарсы болған жоқ. Енді тәрбиешіммен көп ұзақ әңгімелескен осы ұстаздықты қабылдадым. Және де 11-ші сыныпта мен Назарбаев университетіне түсіп тұрған, бірақ осы Семей қаласының жаңағыдай оқушыларға тәрбиеші керек деді. Сол кезде осы Назарбаев университетінде отып тұрған грантымды тастап, сол Семей қаласына тәрбиеші болып бардым. Бір елестетіп көріңізші, мамаңыз кітапханашы, әкеңіз имам, және сіз Астана қаласындағы Назарбаев университетіне грант жеңіп аласыз. Жаңа қала, жаңа мүмкіндік, жаңа болашақ. Және осы сәтте сізге бір хабарлама келеді. Семей қаласына тәрбиеші керек деп. Осы үлкен арманды тастап, Семей қаласына тәрбиеші болып сіз баратын ба едіңіз? Бірақ қазір мен еш өкінбеймін. Себебі тәрбиеші болған кезде көп балаларға енді өзім үлгі бола білдім деп айта аламын. Көп баланың мүмкін өмірін өзгерткен шығармын. Оқушыларым қазір әрқашан хабарласып тұрады. Саят деген кісінің қасына ассистент болып кірдім. Сол кезде орталарында менде енді тегін кірдім ғой, ақшам жоқ. Үйде мама күніне 500 теңге либо береді, кейде бермейді, кейде береді. Сол кезде кейде офисқа жаяу барып, жаяу қайтамын, түнде айтпаймын ақшам бар деп. Сол кезде олар тамақтанады кейде. Сол кезде Саят ағам төлейді кейде тамаққа. Кейде андай өзім төлегеніне ялам да, төлеткізбеуге тырысамын да. Жоқ, мен тоқпын деймін да. Сол кезде қарным қатты ашып тұрады да. Кейде бір өзім қалып қаламын ғой, тамаққа бармай. Сол кезде мен бірден істеуім керек болмайды, мен бүйтіп қашанғы ақшам болмай жүреді қалтамда.
Бир жүрөй берсең, жүрөй бересиң. Не үчүн келдиң өз бул ортага? Сол үчүн келдиң го, бизнес баштап, акча табууга, бирдеңе иштеуге. Значит, сен иштеу керексиң дейм да. Мен сондай адам да, значит, сен иштеу керексиң. Өзү өзүмө отчёт беретин да көп. Караш, энди элдерде осы момент бар, кат тийип атыр, кыйналып атыр го. Содан бир аракетке өтпөйт го. Иә. Вот сен калай өттүң сол аракетке? Окучусуң, ойлондуң, окей, өзүң жийдиң, окей, өзүң отчёт бердиң. Бу там же нужно ещё действовать. Сен калай осы бир переход калай болот? Мен не әсер етіп переходқа? Бұлай болып менде переходқа әсер болған. Торта мен келдім, мен істемесем, онда не үшін келдім деген сұрақ болды. Сен өзіме айттың да, сен істеп көр жаңғалай бірінші. Істемесең ештеңе болмайды, ештеңе өзгермейді, әлі жассың деп ше. Мен әлі қаншама алда өмірім бар, сен главное істеп көр. Болмаса болды, болса болды. Бірақ сен істеп көргеннің өзі 50% уже болады деген сөз да. Мен мынандай айтады ғой, желание что-то творить или создать 50% уже сен успехқа жетуіңе көмектеседі деп. Одан кейін бір жыл ма, жаңағы сол неден бір жарым жыл ма тікелей эфирге шықпадым ғой. Историяға шығуға да кішкене менде комплекс болатын, қазір айтып қоя ма деп. Өткен ең біріншіден сондай болып қалғаннан кейін көпке дейін пока аяққа тұрбағанша, пока бір 40 подписчик болғанға шейін мен всегда пост пен рецептке сала бердім да, бір вообще сторизге қыздармен бүйтіп жатырмын, сөйтіп жатырмын деп алғашқы бір жарым бір жылдай вообще историяға шыққан жоқпын сол комплекспен. Сол жеті оқырманның арқасында. Кәдімгідей травма болған дейсіңізші? Иә, кәдімгі үлкен травма ол шынымен де. Ойлайған. Бір жарым жыл бойы тікелей эфирге шықпайсыз сонда вообще, иә? Иә, шықпаймын, білмеймін неге екенін. Кәне деймін оларға, мен сөйлей алмаймын, олар қазір маған бірдеңе десе көтере алмай қаламын деп. Енді ешкім жаңағыдай жолдасымдай өйтіп шық бүйт деген жоқ, ешкім қасымдағы жоқ. Тек рецепт салып жүре бердім ғой вообще. Бірақ ана нәрсе қызық та, тағы да істеп көрейін, тағы да істеп көрейін. Бір кезде пицца пісіремін, самса, чөберек пісіре беремін да, тек терезені апарып қойдым, жарық, әдемі локация, керемет жер деп сол сияққа апарамын да, суретке түсіріп қоямын, парақшаға саламын, осылай осылай құрам осындай деп сұрамын. Бірақ әдемі лайк жинайтын, комментар жазатын, жасадым күшті болды дейтін, бірақ маған аздық ететін сол нәрсе. Қош аналар видео түсіріп жатыр ғой, мен неге істей алмаймын, видеоны түсіре алмайтынмын. Әсел ханым, қараңыз, қазір орамал таққан қарындастарымыз, әпкелеріміз көп, құдайға шүкір. Қарсы шығатындар бар, шықпайтындар бар, маңызды емес. Әр адамның таңдауы деп ойлаймын. Енді осы орамал тағатын кісілердің өзіндік бір ерекше почему-то бір комплекстері болады, иә? Инстаграмға сурет салса бетін суретке жоқ қояды. Хотя Құдайдың рұқсат берген нәрсесі ғой негізі. Болмаса бір сонда сториске шыққан кезде бүйтіп тұрады, өзінің бір фишкалары болады өздерінің. Бұл кісілерде діннен проблема жоқ, иә? Дін шыға бер дейді ғой. Мен суретке түсіп кетеді жарайды, әркімнің өз проблемасы. Бірақ бұл ерекше комплекс болды. Неге бар ол комплекс? Мен кәдімгі парақшам бір 60 ба 70 подписчик болғанға шейін менің парақшам закрытый болды ғой. Асхан әлемі закрытый болды, түрім жоқ, жолдасым қызғанады ол кезде. Иә, қызғанады. Әйелдерден ба? Білмеймін, парақшам закрытый, ана өзі отырып подпискаға кіреді да, ер адамдар тұрса сразу блокқа салып отырады, ерін бүйтіп сол айтамын. Мен өзім қорқамын, білмеймін, біреуім сияқты сол. Сразу өзім де блокқа салып отырамын, көрмей ақ қойсыншы, осыған болады, ұялмай ақ қойсыншы арамызда деп. Бірақ білмеймін, қазір енді ол түсінді да, ол кезде ойлайтын просто хобби, қазір де хоббиім ғой. Бірақ ол жұмысы бір несі деп ойланбайтын, просто ой өзі ғой, өз жаңағыдай қайтсам ба өзіне қызығушын жүр ғой, жүре берсін, ермегі ғой деген сияқты нәрсеге қалады. Бірақ өзің жаңағыдай бір нелері болды, шека қайтсам ба шарт, иә, шектеулері болды, осылай парақшаң закрытый болады, өзі білмейсің ғой, интересіңа шықпай қалады, просмотрың көбейеді деген нәрсені білмейсің ғой. Басыма сұрайықшы, сіз басында өзіңіз бизнес бастадыңыз, иә? Ең бірінші бизнес қандай еді? Ең бірінші жаңағы тауықтан бастағанмын. Тауық дейміз ғой, үйге инкубатор әкеп, 9-шы этажда тұратынмын, қонақ үйді жаңағы телевизорды алып тастап, сол жерге инкубатор қойдым да, сол жерде тауық шығарғанмын. Ол бір 9-шы класс, 15-16 жасымда үйде тауық ұстап, сонымен тауықтан бастап, сонымен үйден ең соңында жаңағы үйдегі тәтем үйден қуып жіберген, сасытқаннан кейін үйді. Содан ең бірінші бизнесім сол болған. Кейін оптовкаға саттым, базарларға саттым, жұмыртқаларын сатқам ғой. Соларды жаңағы базарларға барып сатып жүрдім. Тауықты асырадыңыз содан кейін? Тауықты асырағаннан кейін жаңағы 18-ге жетіп қалған уақытым болатын. 18-де сол 18-ші наурызда туған күнім болып, тағы да неге бұл серьезный бизнес болмай жатыр деген сұрақ туындады да, сөйтіп торговый центрларды аралай бастадым. Аралап жүріп бір точкаға келдім да, соны бір жігіт тұр екен, соны сатасың ба деп сұрадым. Иә, сатам деді. Ақша бар ма өзі? Ол кезде ақша жоқ қалтамда негізінде. Жаңағы жігіттен сұрасам айтады, жаңағы 1 миллион бірдеңкеге сатам дейді, соны 800-ге дейін түсірдік, 800 мың теңгеге. Содан айттым, мына адамдардың бәрін осылай қалдырып кет, мен саған бір аптада ақшаңды тауып беремін. Қандай бизнес?
Ол кофе с собой мороженое. Бизде қазір әлгін кейін бар, сол точкам әлгін кейін істеп тұр. Сол жерде 800 мыңға келісіп, ана жігіттің персоналымен бірге алып қалдым, солай қыздармен. Өте ана жігітті құтылғысы келіп тұр екен. Осымен кеп қалдық та бір-бірімізге. Сол жігіт жаңаға келісіп, сол бизнестен бастап келді. Қай уақыттан бастап ақша таба бастадыңыз? Мен ең бірінші ақша тапқаным сол 15 жасымда бірінші мойкада істеген кезде ақша таптым. Мен көп нәрсе істедім, негізі мойкада да істедім, официант болып істедім. Қағаз таратып реклама сондай. Қазір көп адам кейбір адамдар да осы бизнес бастауға кедергі қорқыныш дейді. Сенде қорқыныш болды ма? Немесе ең үлкен қорқыныш қандай қорқыныш бар еді негізі осы бизнес бастауға? Иә, менде мынандай бар еді. Нөлден бастасам банкрот болып қалсам, или ақшаны минусқа кіріп кетсем қалай болады деген ойлар болатын. Сол кезде мынандай нәрсе пайда болды. Мен историялар естідім де, то что бір бала бар мысалы да, 27 жаста 100 миллион теңге қарызға кіріп кетеді, бірақ шығады. Сондай историялар көп естідім. Дональд Трамптың кітабын оқыдым. 1 миллиард доллар қарыз болады да, бір түннің ішінде біреу көмектесіп жіберіп құтылып кетеді. Ойлаймын да, несіне қорқуға болады? Минусқа кірсең кіресің, шықсаң шығасың, оны қорқудың қажеті жоқ та. Мысалы бір адам бар да, мысалы бір адам 100 миллион теңге қарызға кіріп кетсе, может быть құдай сақтасын, өзін асып қоюы мүмкін да. Ал бір адам бар, оның решениесін іздейді да. Сол сияқты да, менде андай банкрот болсам боламын, опыт та ол, қорықпаймын да уже андай қайтып істеймін мен сол нәрсені. Мынау біздің Тараздағы лицей Қазақстанда қателеспесе бір 10 жыл қатарынан, қанша жыл қатарынан? 10 жыл қатарынан. 10 жыл қатарынан үздік олимпиада мектебі болған, иә? Иә. Бұл былай енді бақаңа секрет қой енді былайша айтқан кезде. Ал оны бөлісуге басшылық рұқсат бере ме, бермей ме? Жоқ, оны ешқандай бізде андай қалай айтсақ, секретіміз жоқ. Біз и так та жаңа айтып отырмын, әртүрлі бізде семинарлар, тренингтер болады. Сол кезде мен и так осы олимпиадаға қалай дайындалу керек, қай дүниеден бастау керек, нені үйрету керек барлығын айтып беріп жатырмын да. Бағана айтқанда да қайтадан сол нәрсе келеді. Тегін болған соң көп адамдар оның пайдасын білмейді. Может семинарда бір жазып алады да, бірақ кейін ұмытылып кетеді. Сол себепті басшылықтың ешқандай қарсы жоқ. Итак, біз барлығына ашықпыз. Осы Лучанаға дейін қанша бизнес болды сізде? Лучанаға дейін тауық болды. Тауықтан кейін жаңағы кофе болды. Арасында строительный бизнес болды. Ремонт жасап жатырсыз ба? Не ремонт жасайсыз? Ол жерде жаңағы көше қазатынбыз. Көшені қазған кезде солар жаңағы КамАЗбен тасып, солармен жасадым. Ең алғашқы миллион, где-то 19 жасымда сонымен жасадым бір аптада. Одан кейін жаңағы кофеміз болды, жаңағы сетевой болды, одан кейін кожа болды. Кожа деген қандай? Лучанаға дейін? Жоқ, Лучанаға дейін жаңағы тағы строительный бизнес болды, кішкентай общага салған болатынмын, сол болды. Тағы бір-екеу бір мелкилар болды, бірақ тез аударылып кетіп отыр. То есть, қанша уақыт айналысасыз орташа бір бизнеспен ол кезде? Ол кезде көбінесе бір бизнеспен бір где-то осындай көбінесе 3 жылдай айналысамын. 3 жылда айналсам, 5-ші жылға кетіп бара жатыр жаңа кофе дегеніміз. А бірақ енді орташа есеппен где-то 1-3 жылдай. Бұның барлығы бекер емес, бекер емес, бекер емес. Мен есімде мен ең бірінші рет өз ақшама мен бір қауын егіп ауылда. Да, қауынды жақсы көретін қызыма сатып жердім. 1000 теңге бір ящик. Ол кезде 1000 теңге көп ақша. Бұл примерно айтайын ба қай жылдары? Бұл енді бір 90 может 98 ба, сол жылдар енді ол кезде 1000 теңге, қазір бір 10000 теңге шығады ол кезде. Сон бір қауын, бір тележке қауын шығарында айтпай қойын атын көрсетемін. Оқу күйеу қызғанып қалар ғой. Сонымен в общем келді, қауын істеп жүрдім, сосын айтты мен осылай осылай қауын алайын деп отырмын деп, мен айттым, қауын бар ма деді. Сосын қанша теңге деді, мен білмеймін дедім де, барып аямай жаңа сен сияқты клиенттен енді аямаймын деп бір тележке қауын өзі килограммен сатады ғой. Бір қанша килограмм бар екенін білмеймін. Апарып береді 1000 теңге бар. Білмеймін, мен де ұялмадым, мен ұялдым, бірақ қысылдым, бірақ алдым да. Соған барып мен не алғанмын? Есімде кроссовка, Адидастың кроссовкасы болған. Ең бірінші рет бар ол кезде. Анау қатын не болған есімде қалған да. Сол сияқты анау егер өз ақшаңа енді айфон алдым деп отырсың ғой. Иә. Сол моментті есіңе алшы, ол кезде енді получается ақшаң сенде емес, мамаң сай, дұрыс па? Иә. Айфон алғың келіп тұр. Иә. Өз ақшаңа өзің ала алмай тұрсың, мамаң рұқсат керек, дұрыс па? Иә. Вот енді сол алдың, қалай болды? Так, мен вообще телефон ұстаған емеспін. Сосын мамам айтты, телефон алып бересің бе? Мен уже үлкен болдым ғой. Қорықпаңыз, мен ештеңе істемеймін. Телефон ол мен просто көремін, қызықтым да мен телефонға. Енді барлық қазір екінің бірінде телефон бар, даже менің кішкентай 200 сырым ешім бар. Сондықтан маған мамам телефон алып берді ойлады. Сонымен біраз негізі телефонды көбінесе бір ай, екі ай бұрын алып беремін айтпайды. 3 күн алдына алып береші деп айтты. 3 күннен кейін сразу алып берді маған мамам телефонды. Өзіңіздің ақшаңызға? Өзімнің ақшам әрине. Ол кезде қандай телефон?
iPhone so, iPhone 6 сол кезде, сол телефонда. Ол өзі хит. Иә, ол кезде хит. Мен ол телефонды әлі ұстап жүрмін. Әлі енді мектеп бітіресің, грантқа түсесің, сосын қалаған моделіне соңғы модельді алып беремін деп айтқан. Мектеп бітіргенше ұстаймын деп алдым сол кезде. Сол мектеп бітіргенше ұстаймын, Құдай қаласа. Енді жылы енді соңғы модельді аламын. Мына iPhone-ды қолың алған кезде не болды сонда? Басқаша чувство болды да. Мен телефон деген, тем более бағалы телефон болды мен үшін. Қазір бірақ уже менде уже телефон уже андай қатты бағалы емес болып қалды, қазір қызық емес болып қалды, уже ұстап көрген екенше. Мен уже қатты қызыға бермеймін. Ол кезде қызығатын жоқ болғандықтан, себебі менде жоқ тұғын ол кезде. Жоқ болғаннан кейін қызығатынсың. Қазір қызық емес. Қызық емес уже қазір. Қазір не қызық сонда? Қазір өзімнің бизнесім, осы ендігі менің болатын, алда болатын ендім, осы ең маңызды сол. Егер содан өтсем, уже ары қарай ол маған қызық емес болып қалатын сияқты. Қараш жаным. Елдер енді осыған байланысты ойын қызықты. Ендігі не үшін тапсырады? Университетке түсу үшін, Басында грантқа түсу үшін тапсырады. Бұл бір. Екіншісі, не үшін университетке түседі? Өйткені ақша табайын деп түседі ғой. Диплом. Қазақстанда кеше мен зерттеулерді оқысам, университетті бітірген адамдар бір жылдан кейінгі орташа жалақысы 107 мың теңге екен, 106 мың теңге екен. Может, 101 мың болсын да, иә? Ай, сен одан көп табасың ғой, саған зачем университет керек? Ол енді әр адамның өз мамандығы болу керек қой. Мысалы мен мамандығым жоқ. Торт пісіретін біледі, ол бірақ менің мамандығым деп саналмайды. Көп адамның сіздің мамандығыңыз басқаша бар ғой, бизнестен бөлек мамандығыңыз өзіңіз. Экономист. Мен де сол Құдай қаласа болашақта экономист таңдағым келіп отыр. Ал сұрақ, егер сен сол оқып жүрген кезде бизнесің құлайтын болса, оқисың ба, оқымайсың ба? Қайсын таңдар едің? Бизнесің ба или оқуың ба? Әрине бизнесін таңдаймын, ол өзімнің сүйікті ісім ғой. Дипломымды алғанша мен өзім осындай пісіретін бір қызды жақсы үйретіп алғым келіп тұр да. Соған өзінің коробка арнайлап, өзінің маркетинг жүйесін айтты маған, осындай істесем болады, сен бизнесін құлатпасам болады деп. Ертең оқуым үлгермесе мен сондай бір қызды алып, менің өзімнің идеям ол, сөйтіп үйретіп оған торт пісірді, сөйтіп менің заказдарым Инстаграм арқылы қабылдап отса, мен ары қарай өз оқуымды жалғастыра берсем, оған ақшасын төлеп отсам, ол менің бизнесімді жалғастыра береді, ол менің көмекшім болады. Біз қазір опрос жүргізіп отырмыз да. Бұл опроста 1693 адам жауап берген екен. Сұрақ мынау, бизнес жасауға не кедергі деген. Ішінде сұрақтары жаңағы бар, ақша жоқ, капитал жоқ дейді, сосын нишам жоқ дейді, одан кейін барып ұялам дейді, банкрот болудан қорқам дейді. Осы мәселелерді қалай шештіңіз вообще негізі? Негізі бұл мәселе өте қазіргі таңда өзекті мәселе десе болады. Өйткені көп адамдар бизнес ақшалары бар. Бизнес бастауын бастаймыз, бірақ та ары қарай не болады, ары қарай қалай жүргіземін деп қиналады. Банкрот болам, салған ақшамды шығара алмай қалам деген барлығын 90%-ында сондай не болып тұрады, бастарында проблема болып тұрады. Бұл проблеманың шешімі менің ойымша маркетингтен білім алу керек. Ең бірінші өзің сата білу керексің. Мен енді інім осы сферада айналысып жүргеннен кейін маған кішкене жеңіл болды, өйткені любой моментте өзімнің інімнен сұрап, мынаны қалай жасаса болады, мынаны қалай рекламаны берсе болады деген сияқты көптеген сұрақтарды сұрап отырдым. Так, ал Жанель ханым, мынау не пісіріп жатырсыз? Бағанадан бері елде түсінбей жатыр, бізде түсінбей. Бұл қазіргі біздегі ең дәмді, қазір бізде көп адамның ұнататын, сүйіп жейтін торты, вупи пай торты. Қазір бізде осыны көп адам сұраныстағы ең жақсы торт. Мынау нені Орионы не үшін қойдыңыз? Орео ол әдемі түрін тартып тұру үшін. Мысалы клиентке осы ең басы дәм емес негізі. Дәмін көрмей тұрып оған түрі қызығады. Түрі әдемі екен ғой деп барып жегісі келеді ол клиент. А то түрі дәмді болғанмен түрі жаман болып тұрса, ой мынау бір түрлі ғой деп айтады да, сыртын көріп қояды. Адамның көбісі, қазір көбісі адамның сырт келбетіне қызығып айтады да, ішін білмей жатып, мынау бай екен ғой, мысалы түріне қарасаң жаман екен болса, ой мынау ақшасы жоқ біреу ғой деп. Оказывается оның ақшасы бар екен білмейді ол. Білмей жатып, мысалы базарда келген адамға ой мынау алмайды, көбісі сөйтіп айтады, ой мынау алмайды деп көрсетпей отырады, предлагать етпейді ештеңені. Мынау алмайды, ақшасы жоқ, түрінен көрініп тұр ғой деп ішінен ойлайды адам. Мына оказывается оның ақшасы бар қолында, кейін қалтасын айфонын шығарып ұнап біткен соң ойбай деп көрсетеді көп. Мен білемін оны, базарда жүрген соң көргенмін көп адамның қандай екенін. Содан кейін барып ойбай қолында айфон бар, ақшасы бар, значит деп көрсетеді да заттан логотип етеді кейін. А оған дейін білмей жатып, білмей олар ештеңе бүйтіп отыра береді, алмайды ол. Сол үшін упаковка маңызды, иә? Упаковка маңызды, иә. Сырты мынаның түрі әдемі ғой. Мысалы сіз қазір жегіңіз келіп тұр, мынаны жаман жегім келіп тұр, иә. Иә, сол сияқты ол да. Адамның түріне, ол түрі тартып тұрады ананы, аппетит. То есть кез келген бизнеспен айналыссаң, немен айналысқандарың маңызды емес, оның упаковкасы әдемі болу керек. Упаковка әдемі болу керек. Енді 2019 жылдары уже цехым соғылып, енді өсу керек, енді не істеу керек деп жаңа бір идея іздеп жүрген кезде сізбен таныстық.
Қоныс Мырза мен оның кітабын алып, екінші болма мен оқып, қатты қызығушылықпен оқыдым жаңағы кітаптышы. Каждый строчкасын өзім орындап, барлық тапсырмаларды орындап, әйеліміз екеміз бірге оқып жүргеннен кейін бір қатты не болды? Идеалды күнді жаздық содан кейін. Сіз айттыңыз ғой, қатты бүйтіп шаба бер, қуа бер дегеннен кейін алдыға шаптық. Басында 50-ка деп жазып қойған едім. Не 50-ка, 70-ка деп жазайық онда деп сып тастадық та 70-ка деп жаздық. Сөйтіп алдыға армандарымызды жазып тастадық 3-4 айға. Вперед. Ох, қоямыз да, мә, что-то біз чересчур кетіп қойған жоқпыз ба деп қоямыз. Нереальный сияқты болып тұрды ана орындалушы. Содан кейін ақырын-ақырын өзі жаңағы медитация жасадық. Содан кейін ақырын-ақырын байқай бастадым өзі Алла Тағаланың қалауымен осы нелер орындалып жатыр. Телеп-телеп орындалып жатыр. Сөйтіп 2019 жылдың сентябрь басында жазған едім осы идеалды күнді. Январь-февральда жазған едім. Сол сентябрьде мен идеалды күнім орындалды. 9 айдан кейін. Артығы мен орындалып кетіпті жаңағы идеалды күн жазылғандарды. Бәрін оқып шығып едім. Оборотты 1.8-ге жеткізу керек деп жазып қойдым. Одан асып кетіппін. Жаңағыдай машина Камри 50-ка деп қойыппын. 70-ка алыппын орнына. Сосын мә, Аллаға шүкір деп. Енді машина тапсырыс бердіңіз. Енді алатын күні. Тапсырыс бердім. Сөйтіп жүрегім жарылып кете жаздады. Әйтір күтіп жүрмін. Жаңағы звоноктышы өздері айтты, машина дайын болған кезде хабарласам, сіздер бара беріңіздер. Номерін бәрін заказ беріп қойдық. Қалай дайын болады, күтем деп. Мен енді қайта-қайта соткама қарап, қашан звондайды екен деп жүрегім деген тарс-тарс айтыр. Қатты бір сезім, қатты күттім жаңағы. Өмірімде өткені жаңа машина айдап көрмеген. Судай салоннан, тем более бұл енді Камри деген жақсы машина ғой, енді алдығық машиналардың алды десе де болады. Сөйтіп қатты қуанып күтіп жүрдім. Звондаған кезде жүрегім жарылып кете жаздады. Сөйтіп бардық. Ұшып отырып жаңағы Мейіржан екеміз, ал папам бар қасында, мамам бар, барлығымыз барып жаңағы машинаны қарасақ, бантик байлап, енді керемет қылып қойған. Анаған отырған кездегі ощущение енді вообще айта алмаймын. Пробегіне қарап қойсам, 2 деп тұр пробегі. Сөйтіп жайлап шықтық жаңағы енді керемет ощущение айта алмайсың онда. Салонның иісі бәрі енді мықты болып тұрды. Сөйтіп Аллаға мыңда бір шүкіршілік етіп Тараздық айдап келдік. Енді қазір отбасыңыз қалай енді? Қазір енді отбасыма оралатын болсақ, енді қазір жаңағы белгілі бір жаңа опытты өткеннен кейін отбасымен жаңағы ашық сөйлесу керек дегенді түсіндім. Жаңағы үйдегі кісілермен, мысалы көкеммен, тәтеммен ашық түрде сөйлесеміз. Ол кісілер жаңағы басында қабылдамаған, бірақ жаңағы менің тырысқанымды көріп, біраз уақыттан кейін соны қабылдады. Иә, осы жігіт жаңағы осы балам осымен айналысып жатыр екен, шынымен де өзінің жолы екен. Жаңағы енді қаншама заттардан, қиындықтардан өтті, шынымен де осыған енді тұрарлық зат екен дегендей. Сондықтан енді жаңағы менің ойымша енді көп ата-аналар қарсы болады, бірақ егер сіз өзіңіз тырысып, кішкене нәтиже көрсетсеңіз, ата-анаңыз қолдайды деп ойлаймын. Ал егер енді ата-анам қолдамай жатыр екен деп тастай берсеңіз, менің ойымша ол әрекет болмайды олай. Жалпы кейде жаңа ақша жоқ дейміз, үй ескі дейміз, локация жоқ, штатив құрал саймандар жоқ, инвентар дейді ғой. Солар жоқ деп мұндай кездер болады, бірақ мен оны өзім сылтау деп қабылдаймын да оны. Өйткені бала шаға бар, бұл емізілі болады. Балалар бізге проблема емес қой. Шын Алла енді бәрін ниетке байланысты ғой. Бес уақыт намазын оқы, дұға ет, әрекетін сезсең, Алла саған берді, жатып алып, осындай болсам ғой, миллион подписчик болсам ғой деп қаламайсың ғой. Ниет етіп амал жасап тырыссаң, Алла бәрін көруші, білуші и соған қарай береді да. Жаңа табысты да, оқырманды да, басқаны да солай Алланың қалауымен солай оқырмандардың алдында сыйлы болып жүрмін. Кеше осы бір 3-4 айдың көлемінде жаңағы Әселінің сторизі 100 мыңға жетті сторизінің просмотры. Сол Әселдің есігі кесіне түсіп жатырмын, Әсел молодец, мен сол кезде жылағаннан кейін осындай жағдай болып жатыр. Сол кезде осындай бір қиын жағдай болған. Бұның барлығы бекер емес, бекер емес, бекер емес. Қазіргі достармен қалай араласасыз енді? Жақсы араласам, әлі күнге шейін жұмыс достарым барлықтары сол тергеуде органда істеп жатыр. Барлықтары келіп, қазіргі таңда көріп, бизнесімді осы отқан кабинетке де талай келген кездер болды. Барлығы айтыр, қызығушылықпен, молодец, біз болсақ әлі жүрміз тергеуде деген сияқты әңгімелер айтып кетеді, қызығушылықпен қарайды. А олар неге бастамайды бизнес? Олар да сол қорқыныш әлі
не істеймін айтыр, аттап өтем айтыр сол қорқынышты. Қай қорқыныш, қандай қорқыныш? Жұмыстан шықсам, болды, аштан өлем деген ойлайтып бітті, басқа жұмыс жоқ. Басқа ештеңе бастай алмаймыз, істей алмаймыз. Біздің бар қолымыздан келетінді осы ғана деп ойлап қалғаным жоқ олар. А негізі қалай? Негізінде жұмыстан шықсам, направление өте көп, нишалар өте көп. Жұмыс бастайым деген адамға жұмыстың түр-түрі өте көп, бизнестің түрі көп. Негізі осы кәсіпті жүрген адамдардың әңгімесі бәрібір дейді, ниша көп, Қазақстанда жұмыс көп деп айтады да, а бірақ ол бір, мен ойлаймын да бір, линияның төбе бар, төбеге шықсаң, ол кеңейген көрінеді, бизнесте ол негізі жұмысқа зиян келтіреді деп ойлайды. Ал сізде бар ма сонда бизнестен осы үйренгеніңіз, сабағыңызға пайда берген бар ма сонда кейс? Бизнестің маған қазір тұрақты жұмысыма керісінше пайдасы өте көп болып жатыр да. Ал зиян, мүлдем зиянын көрген жоқпын. Себебі бұл мен онлайн курс жүргізу арқылы мен біріншіден өзім білмейтін кейбір аз білетін тақырыптарды одан жақсы меңгеріп, одан басқа жақсы әртүрлі методикалар үйреніп, осы тұрақты жұмысымда да мысалы сабағым одан ары қызықты болып жатыр да. Сол себепті егер адамдар ойласа, жанды бизнес зиян болды, мен оған келіспеймін. Керісінше, яғни тұрақты жұмыс істеп жүріп те бизнес жасауға болады. Ал бісміллә деп көрейік. Енді бұл әлі жарты сағат қалады деп тұру керек дейді, оның уақыт толмай тұр. Жәнел ханды көп ұстағымыз келмейді, бірақ көрейік енді. Мен елестеттім, көр нелері. Көрді кішкене қаттылау болып. Жоқ, өте әдемі болып тұр. Сіңген. Негізі солай болу керек, ана крем. Командорс крем дұрыс істемейді. Негізі мен креммен торт жақсы көремін да. Маған ұнайды. Негізі мен одан кейін шоколадтың торты ұнамайды маған ше. Бірақ мынау әдемі екен, өйткені шоколадты дұрыс таза шоколад, Қазақстан шоколадын мен өзім жасаған. Иә, дұрыс шоколад таңдай алмайды, сосын барып жаңағы крем дұрыс қоя алмайды. Мына банан да әдемі. Иә, осымен енді Шымкенттегі біздің саяхатымыз тамам. Жанел ханымды көргенімде өте қуаныштымын, танысқаным өте қуаныштымын. Қазақтың осында маңайынан біткен мықты кәсіпкер болатынына сендіміз. Жақсы осы уақытқа дейін жақсы 4 жасында керемет мектепке барған екен, 13 жасында кәсібін бастаған екен, 15 жасында қазір 30 жас адамдарға белгісіз ойымен ойлау жүйесі бар. Иншалла енді қыз мұраты кету дегендей сіз де енді отбасылы боласыз, одан да бақыт тілейміз. Бірақ одан бөлек бір 2 жылдан кейін Алла бұйырса кәсібін ашқан жаңа айфоны бар грантқа түскен Жанел ханыммен бірге келесеміз деп ойлаймыз. Рахмет. Жалпы видеомыздың мақсаты кәсіпкер адам красавчик, кәсіпкер емес адам нашар адам деген ойды бергіміз келген жоқ. Шынымен де кәсіпкер болмай-ақ өзінің өмірінде бір үлкен жетістікке жетіп отқан адамдар мынадан: мықты врач, мықты массажист, жақсы стоматолог, жақсы ұстаз, жақсы сценарист, видеограф, бұлардың бәрі кез келген кәсіпкердің жасайтын жұмысын жасайды. Бірақ кейбір адамдар кәсіпкер боламын деп ойлауы мүмкін, бірақ кәсіп бастамауының себебі ол қорқыныштары, ақша жоқ, таныс жоқ, мен әлі білімім жоқ деген сылтау емес. Бұл шынымен де іштей түйілген үлкен бір ойдың, үлкен бір шешімнің, үлкен бір түйіннің нәтижесінде болу керек деп біз есептейміз. Сен білесің бе, жалмайды бет алдан жоқ жаңбыр мен қар. Біреуге мына жер кең болса, біреуге тар, біреуге тар. Бұның барлығы бекер емес, бекер емес, бекер емес. Әр нәрсенің себебі бар, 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 бекер емес. Себебі бар, себебі бар, себебі бар, себебі бар. Сен білесің бе, жалмайды бет алдан жоқ жаңбыр мен қар. Себебі бар, бекер емес.